Мен, 9 сынып оқушысы Темен Арнұр, ұлы Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойына арнаймын. Күз. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан. Күз болып, дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаны ма, тоңғаны ма. Жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай. Жастар күлмес, жүгірмес, бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу малма сапсиды салып иін. Салбыраңқы тартыпты жыртық киім. Желсіз түнде жарық ай. Абай Құнанбайұлы. Желсіз түнде жарық ай, сәулесі суда дірілдеп, ауылдың ішіне терең сай, тасыған өзен гүрілдеп. Қалың ағаш жапырағы сыбырласып өзді-өзі, көрінбей жердің топырағы, құлпырған жасыл жер жүзі. Абай Құнанбайұлы. Ғашықтың тілі – тілсіз тіл. Ғашықтың тілі – тілсіз тіл, көзбен көр де, ішпен біл. Сүйісер жастар қате етпес, мейлің илан, мейлің күл. Ол тілге едік оңтайлы, қаріпсіз біліп сондайды. Білем-ақ, ұғып қоюшы ек, енді ішіме қонбай.